Әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының съезі жаһандық діни алауыздыққа тоқтау бола ала ма? 3 жылда бір рет өткізілетін дін көшбасшыларының форумы мемлекетаралық қақтығыстарға, саяси шиеленістерге қалай әсер етеді? Ашық алаңда ашық талқылайық. Ассаламу алейкум. Көрмен өте маңызды тақырып. Сіздерде қатысаласыздар, тақырыбымызға қатысып, біздің мына төменде көрсетілген телефон нөмірлерімізге қоңырау шалыңыздар, немесе WhatsApp желісіне өздеріңіздің хабарламаларыңызды жіберсеңіздер болады. Студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі Дін істері комитеті басқарма басшысы Бейімбет Мәнетов мырза. Саясаттанушы, Қазақстан даму институтының сарапшысы Елдос Жұмағұлов. Парламент сенаты төрағасының кеңесшісі Бибігүл Жексенбай ханым. Қош келдіңіз. Дін әлеуметтанушысы Қасқырбек Қалиев және де дін танушы Жандәулет Сүлеймен. 2003 жылы адамзат тарихында алғаш рет әр түрлі дін басшылары, дін көшбасшылары бір залда бас қосты, бір жиында. Ашығын, әділдігін айтайық, бұны ұйымдастырған Қазақстан, бұндай жиын осыған дейін болмаған, өздеріңіздің түсініктері әр түрлі, керемеқа, тіпті қарама-қайшы деген секілді. 2003 жылдан бері ұдайы тұрақты түрде ұйымдастырылып келе жатыр. Енді бұл 7-ші рет ұйымдастырылып жатыр, 7-ші рет өткізіліп келе жатыр. Алдыңғы 6 ауынан қарағанда бұның салмағы басым. Себебі жаһанды жалмаған пандемия, қазіргі мынау саяси шиеленіс, өздеріңіз білесіздер. Осыған біздің діннің осындай саяси шиеленістерге ықпал ету мүмкіндігі қандай? Енді бұл жалпы соңғы съез 2018 жылы өткен болатын. Содан бері әлемде, жалпы елімізде талай өзгерістер болды. Пандемия енді тақырыбы, пандемиядан кейінгі енді әлем ғой негізгі тақырыбы. Енді руханият, мәдениет дегендей. Сондықтан да бұның өту уақыты мен және орны мен маңызды. Енді жалпы әлемде қазір 20-дан астам шиеленіс болып жатыр. Біз қоғам адамзат дамыған сайын мына шиеленістер толастай ма деп сондай бір ойда боламыз кейде. Керісінше шиеленістер тоқтамай тұр жаһандану кезінде. Иә, жаһандану кезінде. Енді әрине осы кезде мына дінбасылар бір диалогқа келіп тоқтау айту керек қой. Иә, тоқтайық, не болып барамыз деп. Иә, сол сонысымен маңызды және бұл шараға көптеген дінбасылардың келуі, Рим папасының келуі үлкен мәртебе беріп тұр. Мемлекет басшысы ретінде. Басқа да енді айтулы 100-ден астам делегацияның келуі енді бұл шынымен де әлем үшін, енді аймақ үшін маңызды оқиға деп айта аламыз. Діннің саяси шиеленістерге әсер ету тетіктері бар ма? Жандәулет мырза. Енді әлемде қазір біз қарап отырсақ, мәселен, әр ғасырда бейбіт заман әлемде болмаған екен. 2000 жылдың ішінде жаңағы деректерге қарайтын болсақ, әр ғасыр сайын, 100 жыл сайын әлем тыныш тұрған жоқ. Демек, тынышсыздық бар бұл әлемде. Ол тынышсыздықта себеп болатын әрине ол адамзат өзі. Сырттан ештеңке бір жаңа мәселе шықпай, ол өзімізден адамнан шығады. Ол адамнан шыққаннан кейін адамда әртүрлі пікір бар, көзқарас бар, түсінік бар, ереже бар, қағида бар. Сондықтан бұл түсінік көзқарас шиеленсе келе бір-бірін жаңа көзқарас, түрлі көзқарастардың бір арнаға тоғысалмауының салдарынан әртүрлі шиеленістер пайда болады. Ол әлеуметтік құбылыс болай қарайтын, ол бір заңдылық. Оны жаңағы идеалды ғасыр ешқашан болмайтындығын көрсетіп отыр тарих. Демек, мәселе әр кезеңде, әр қоғамда болатындығын дәлелдеді. Ал енді қоғамда осындай мәселе бар екен, адамзаттың тынышсыздығы әр ғасырда орын алып отырады екен, демек оны қайтсек болады деген жалпы адамзаттың басын қатыратын мәселе ғой. Міне осы мәселемен титтей де болса, Қазақстан деген бір ел шықты да 21-ші ғасырда 2003 жылы әлемге осындай бір ұсыныс тастады. Иә, қазір тарих беттерін біз ашатын болсақ, әртүрлі қырғын қабақ оқиғалармен кездесеміз. Бірақ айтады ғой, қалауын тапса қар жанады дейді қазақ бабамыз. Бұны мәселесін шешуге болатындығын
толук түбөгүйлү 100% чечилмесе де адамдардын жаңагы бакытты тынчтыкта өмүр сүрүүнө жаңагы үлөс коса алатындай деңгээлде чечүүгө умтулуш бул биздин жаңагы съезди өткөрүүдөгү деңгээлди максат. Сонтан арине бул энди саясат биздин элимизде айтат го, биз зайырлы коомбуз, дин менен саясат бөлүнгөн деп жатабыз. Бирок дей турган менде коом ичиндеги анын коомду курайтын биздин байыркы халктарыбыздын сенимде мисалы Казакстандын өзүндө көп халк динге сенүүчү болуп табылат. Ар түрлү кубанышы болсун, кайгысы болсун, ал диний расимдер менен аны орундайды. Демек бул жерде диннин адамзаттын немесе коомдогу белгилүү бир жагдайда реттиликти, жүйүлүктү келтирип отурууга диннин үлөсү бар. Жана ал арине сиз айткандай жана саясий жагдайга да анын эсери боло алады. Бир мисал келтирип айта өтөйүн. Мына көрүшү Шығыс елдерінде бір елде өткен ғасырда қандай бір президентті христиандық бағыттан тағайындау келісілді. Одан кейін премьер-министр жаңағы сүннеттік исламдық сүннеттік бағыттан. Ал енді Үндістанда. Басқа да мемлекетте бар. Ал парламенттің басшысы жаңағы шиизм дейді ғой. Былай қарасаңыз, үш мемлекетке жауапты үш жаңағы реттілікпен тұрған лауазымды тұлғаның үш түрлі сенімнен құрауы сырттан қарасақ бір керемет көрініс. Бірақ фактл түрде ол жағдай зерттесек, ол жерде ішкі халықтың тұрақсыздығы пайда болды осының салдарынан. Демек, оны қазір алдағы уақытта тағы әріптестеріміз жүреді, талқылар. Бұл жерде тек қана саяси шиеленіс деп айта алмаймыз. Саяси шиеленістің астында бір діни астар жатқан секілді, терроризм болсын, Сириядағы оқиғалар болсын, бұның барлығында бір дінге қатысы бар да тақырыптардың бірі. Себебі мына әлемдегі соғыстардың санын қарайтын болсақ, ең көп соғыстар дінге қатысты соғыстар болған. Мынау Иерусалимге әлі таласып келатыр, білесіздер, мынау Палестина жерін. Сонау кезінде крест жорығы болған. Ана Александриясын алған, одан Салахаддин қайтып алып беріп еді. Енді қазір иудаизм еврейлердің қолына өтіп жатыр. Бұлардың бәрі қоғамда болып жатқан оқиғалар, бұл дінмен де байланысы бар. Мысалы, қақтығыстар өте көп. Сол үшін дінге қатысы болған жерде діни лидерлердің бұл мәселені шешуде рөлі өте маңызды деп ойлаймын. Және де мынау біз енді ашық алаңда талқылап отырмыз ғой. Діни лидерлердің талқылайтын бір алаңы болу керек болды да. И осы съез нағыз осы діни лидерлердің талқылайтын алаңына айналу керек. Шыны керек. Парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев бұл съездің негізінен діни мазмұнынан гөрі саяси мағынасының басымдығын айтқан еді. Бибігүл ханым, сіз осыған кеңірек тоқталыңызшы. Негізгі саяси месседж не болады, қандай мәселелер талқыланады? Отырсыз, шынымен де дәл осы съездің, 7-ші съездің дәл бүгінгі замандағы саяси астары, саяси мүмкіндігі жоғары болып тұр. Өйткені пандемиядан кейінгі адамзат баласының құндылықтарға басқаша бағалау пайда болды. Сондықтан да осы 7-ші съездің негізгі тақырыбы да адамзат баласының пандемиядан кейінгі құндылықтарына арналып отыр. Жасыратыны жоқ, жаңағы сіздер айтып жатқан барлық шиеленісті, қақтығыстардың барлығының негізгі астары, негізгі себеп, яғни 21-ші ғасырдағы адамзат баласының құндылықтарға деген девальвацияның, басқаша құндылықтар пайда болғаны. Екіншіден, адамзат баласының бір-бірін естімейтін, бір-бірін тыңдай алмайтын, диалогтың үзілген кезең болып тұр. Сондықтан жаңағы дін басшыларының, дін көшбасшыларының бір столдың басында отыруы үлкен саясатта жүрген әлем лидерлерінің осы үрдісті жалғастырып, келісімге келуі, бір-бірін тыңдауға үндеуі деп айтуға болады. Астана съезі осы үлкен бір миссияны қолға алып отыр. Егер ол ертең болатын үлкен съезде, алқалы жиында әлемдік саясат аренасында өзіндік рөлі бар Рим папасының осы үндеуді естітіп, бүкіл әлемге бір үндеу жариялай алса, жақсы сондай диалог орнай алса, менің ойымша біз Астана съезінің елордамызда өтіп жатқан алқалы жиынның өз мақсат міндетін бір деңгейге көтерген орындаған деп ойлаймыз. Рахмет, Бибігүл ханым. Қазақстан өзі тәуелсіздік алғалы бері көп векторлы саясатты ұстанып келе жатырмыз. Оның үстінде мына кез келген саяси шиеленіс болған мемлекеттердің арасында біз ылғи да мемлекет басшылығымыз диалог алаңы ретінде Қазақстанды ұсынып келеді осы уақытқа дейін, өздеріңіз білесіздер.
Şimdi hazır elimdeki tıraksızlık, jaksı bilestir, Tayvan'dağı jağday, onun üstünde Tayau Şığız, Resimen, Ukrayna, Resimen, Batıs'tın karım katınası. Osıqan, biz kalay ıqpalı itilamız osu siyiz arkılı. Aydınış, Elus Mırza. Şimdi, erine, soğusu degen mesele, jalpı şeylenisti birden bir sözben toqtatu qiyin. Erine, oğan ıqpalı itilgü olat, oğan toqtau aytuğa olat. Degen mende, jalpı, au, ne üçün soğusat degen sorakka geletin bolsaq, öz Huntington bir kitaptarında jazadı o. Üçüncü osu qaqtılıs bolatın bolsa osu mädeni kımdılıklar dep. Birincisi koloniyalar boldı, ekinci dağı tabiqat baylıqtar boldı. Osu üçüncü bulay alıp qarasaq jawabı qarapayım siyaqtı. Osu kımdılıklar bir tez şeşimge keletin närsede onun sayasi yastar boladı, nemese bir basqa da kımdılıklar boladı. Jalpı özü sayasat pen dinde qalay ajıratamız desek de ol eke önemi birge kele jatır go. Саясатты айқындайтын енді бір мәдени құндылықтар десек, соның ішінде енді қазір саяси кейбір дін өкілдері саясатқа келгісі келеді, өйткені өздерінің идеяларын, үстемдіктерін орнатқысы келеді. Енді осы жерде енді жаңағы спикер айтқандай, саяси жаңағы айтып отырған ахуалға қалай әсер ете аламыз осы жиын арқылы? Енді жаңағы айтқанда, егер де бір үндеулер шақыратын бір салмақты, енді оның бәрі саяси өзі мәртебесімен орны бар адамдар ғой. Олар да бір үндеуге шақырып, ой салып, бүкіл енді 100-ден астам делегация келіп жатыр. Әр елде осындай бір ой салатын негізгі площадкалардың несі саясаткерлер жыл сайын, ай сайын қаптаған конференцияларға, съездер, нелерге келіседі ғой. Сол кезде енді бір соның бір мәнісі әр нәрседен бір ой алады ғой. Енді осы жерде де бір Қазақстанның осы жағдайда енді сондай алаң ұсынып мүмкін бір ой келер деген үміт қой. Сондай бір үмітпен өткізіп отырмыз ғой. Осы біз енді мемлекетшіл көзқараспен қарайықшы. Мысалға Рим папасы Франциск, кез келген Рим папасы осы уақытқа дейінгі ол шақырған жерін бәріне бара бермейді. Оның үстіне мына Әл-Асқар мешітінің жоғарғы имамы Ахмет Ат-Тайип, Израильдің бас раввиндері бар. Осының барлығын біз бір орынға бір жерге жинап отырмыз. Бұл қаншалықты қиын. Осы жиынның келіссөздер қалай жүргізіледі, соған бір үңілейікші. Бибігүл ханым, соны айтып берсеңіз. Жасыратыны жоқ, шыны керек дұрыс айтып тұрсыз. Бұл әлемдік саясатта үлкен орны бар деп айтқанымыздай, Рим папасының кез келген мемлекетке бара бермейтіні рас. Оның үстіне Қазақстанда 1% ғана католиктер бар. Сондықтан да дәл Қазақстанға Рим папасының екінші мәрте сол Ватиканның адамның мәртебелі мейманның келуінің өзі Қазақстанның үлкен сенімге ие болуы. Мемлекет басшысына деген құрмет пен сенім. Қазақстанға деген үлкен сенім. Бұл менің ойымша дәл қазіргі уақытта ең үлкен дивиденд. Яғни мұндай мәртебелі меймандардың бұл енді адамдар қалай айтсақ, тақуа адамдар ғой. Бұларға негізгі құндылық сеніммен, жаңағы айтқанындай, басқаша бір үлкен саяси қадамдардан гөрі шынайы адами қарым-қатынасқа. Сондықтан Қазақстан ұлтына, халқына, мемлекет басшысына деген құрметі мен сенімі деп айтуға болады. Бұл біз үшін мәртебе деп айтуға болады. Біз бұнымен бір жағынан мақтануымызға да болады. Иә. Қосып айтып кететін болсақ, сіздің шындығында былай қарасақ, жалпылама үстіртін оймен қарасақ, бұл жерде қалай әртүрлі дін өкілдері бір дөңгелек үстелдің басына отырып, бір тақырыпты алдыға қойып, сода бір ымыраға келіп тарқасуы мүмкін. Сырттай қарасақ, абсурдтық жағдай болуы мүмкін, сырттай қарасақ әрине. Бірақ бұл жерде айтып тұр ғой енді, әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының жаңағы съезі де. Бұл жерде кез келген мына біздің әлемде қалыптасып отырған дәстүрлі кең дамыған діндердің барлық негізгі принциптері бейбітшілік. Иә, ол жаңағы сенім тұрғысында әртүрлі жаңағы идеологиялық тұрғыда, теологиялық тұрғыда әртүрлі жаңағы көзқарасы болуы мүмкін. Бірақ айналып келген кезде барлығында адамзаттың қаны төгілмеу керек, соғыс болмау қажет, сәбилер жыламау қажет деген идеяда тоғысады.
Ал оған енді жету ритуалдарын жасаған кезде әркім өзінің теологиялық жаңағы іліміне сәйкес оған амал қылады. Бірақ негізгі құндылық ашық талқылағанның өзі зор мәртебе ғой. Иә, негізгі құндылық ортаға мәселені қойып, оны шеше білу. Ал енді осындай әлемде орын алып отырған жаңағы сіз айтып отырған таяу шығыс болсын, мына Ресей қақтығыстары болсын, басқа да қақтығыстарды алғанда Қазақстан қазір реттілік әр 3 жыл сайын және ол бір жаңағы шоу секілді бір-ақ рет өтіп отқан жоқ бұл. Әр 3 жыл сайын жолға қойылып, әлем қауымдастығының оның қолдап Қазақстанды осындай жаңағы үлкен жетістігіне демеу беруі келмей қойса да әркімнің өз еркі бар ғой, былай қарасақ шетелден. Жоқ, келіп жатыр. Демек, Қазақстанның бастамасын, еліміздің көтеріп жүрген осы саясатын негізге сыртқы саясат, ішкі саясат болсын, ол үлкен бір жетістікті, жемісті бір дүние деп айтуға болады. Өйткені бұл жерде қарасаңыз, иә, қазір әлем тыныш тұрған жоқ әлде болса. Бірақ бір ана зерттеу жасап көрдім мен осыған қатысты. Сол кезде әлемде 8 миллиард халық болатын болса, жер шарында 8 миллиард халық бар. Соның енді статистикалық мәлімет жобамен 85% дінге сенушілер деген анықтама алдым мен. Демек ол 8 миллиард халықтың 6,8 халқы дінге сенуші. Демек бұл идеологияға тоқтайды ол адам. Демек енді осы 6,8 миллиард халық дінге сенуші екен, сол 6,8 миллиард халықтың ішінде жаңағы аласы да бар, құласы да бар. Енді ол физикалық тұрғыда болсын, адами құндылықта болсын, ода кемшіліктер болуы мүмкін ғой. Жаңадай ол бас кесерде жаңағы әрекеттерге де барып қалуы мүмкін. Енді осындай қатыгездікті, дұшпандықты, былай айтқанда жаманшылықты тоқтатуға себеп болатын оған, иә, заң, ол заң камера бар кезде ол заң тоқтатуы мүмкін. Ал камера жоқ кезде, ен далада кезде оның ішіндегі жаңағы сенімдер тоқталатындығын идеологиялық тұрғыда осын нәзік мәселе ғой. Осының барын алып келіп, осындай алдыға шығарып, осындай қонақтардың барлығын шақырып, бір столда жаңағы тоғыстырып және оған үндеу жасай білу, резолюция қабылданады ғой ертең біткен кезде. Әлемге оны паш ету, бұл үлкен, былай айтқанда, әрине Қазақстанның 30-ақ жылымыз тәуелсіздікке, 30-ақ жылға тола отыра, бірақ осындай әлемдік қауымдастықтың алдында көш бастап осындай әңгіме айтып үстелге жинау, әрине ол үлкен, былай айтқанда, еңбек. Бұл дінбасыларының да мүддесі бар деп ойлаймын бұл съезге. Себебі мынау жаһандық қоғамда қазіргі кезде бұрынғыдай бір дін бір мемлекетте ғана өмір сүріп жатқан жоқ қой. Қазіргі кезде Қазақстанның өзінде 18-ге жуық діни конфессия бар. Және де бұл әлем, енді әлеуметтен ұтылып тұрудан айтатын болсақ, әлем қазір кішірейіп бара жатыр. Бұрынғыдай емес. Біз оқуға турист болып барып, со жақта өмір сүріп алуға болады, мысалы христиан мемлекеті деп қарамаймыз ғой. Еуропа, Америкаға бара береміз, ол жаққа қоныстанамыз. Біз қоныстанға да өзімен бірге адамдар діндерін де алып барады. Бізде де қаншама діндер бар. Мысалы католик дінінің қаншама мемлекетте өкілдері бар, және де ол католик Рим папасымен тікелей байланысты. Егер сол мемлекеттегі католиктерге бір қиындық туатын болса, Рим папасы тыныш отыра алмайды. Сол үшін бұл әлемдегі дінаралық, бұны діни плюрализм дейді ғылымда, діннің алуандылығы бір мемлекетте қазір қаншама дін өкілдері тұрады. Бұл дегеніміз оларға толерантты болмаса бір-біріне, арасына бір шиеленіс туындақпаса, кәдімгідей бүкіл жаңағы Ватиканда отырған Рим папасына да ауыр тиеді мына жақтағы католиктердің қиналып жатқаны. Немесе Америкадағы жаңағы мұсылмандардың қиналып жатқанына жаңағы Алясқардың басшысына да ауыр тиеді. Көрдіңіз бе? Сол үшін бұл барлығына ортақ мәселе болғаннан кейін, мысалы пандемия тек Қытайдан шықты емес, адамзаттың проблемасы. Сол үшін бұл жерде дінаралық диалог болмаса, шиеленістерді шешу кішкене қиынға соғады деп ойлаймын. Бәріне мүддесі бар бұл жерде. 2003 жылы алғаш рет осы діни съез ұйымдастырылған кезде біздің сол кездегі мемлекет басшысы дәл осы қажеттілікті білді. Әйтпегенде қажет болмаған жағдайда дәл осындай дін көшбасшылар келмес еді ғой, жаңа өздеріңіз айтып отырсыз. Енді үстіртін қарады дегеннен шығады жәнібек мырза. Үстіртін қарайтын болсақ, иә, кейбір пікірлер болуы мүмкін, осындай бір діни съездің қандай қажеті бар деген сияқты, иә, оны жоққа шығара алмаймыз. Қоғамбыз ғой. Елдос мырза, айтыңызшы, бізде осы халықаралық саяси аренада бұл бізге қандай салмақ береді? Бұның халықаралық қатынаста бұның бізге беретін ұпайлары қандай? Енді өзі биыл қиын жыл болып тұр ғой. Жылдың басы білесіздер қандай. Енді Қазақстанда белең етті, сол кезде мынандай бір әлеуметтік наразылықтар, сондай бір, біз енді шынын айту керек, бүкіл әлем таныған деп қанша жарияласақ та, бізді таныту үшін әлі көп нәрсе істелу керек. Соның бірі осындай шаралар.
Енді әрине жаңағы наразылықтар қоғамда пікірлер көп болады ғой. Не үшін өткізіп жатырмыз? Е, бұл бізге не береді дегендей. Енді тар тұрғысынан қарайсақ, әрине дәл қазір мынандай береді деп жауаптар айту қиындау, бірақ та ол жаңа айтқан дивидендтер. Енді біз бірінші кезекте біздің енді ұлттық мемлекеттің тұрғысынан қарайтын болсақ, дін жаңағы діни шиеленістерде негізі мынау халықтар жаңағы 85% соның көбісі егер де ақылды санамен келетін болса дінге, мәселе басқаша болар еді ғой. Көпшілігі енді қазіргі кезде білім мен білім құндылықтары төмендеген кезде, адамдар эмоциямен келген кезде көбінесе осы шиеленістер көп туындап жатыр да сол елдерден. Әрине, осы жерде еліміз үшін де, әлем үшін де бұл керек. Өйткені жаңағы оқиғалардан кейін жалпы қасымыздағы өзі білесіздер, тыныш деген аймақтардың өзі Орталық Азияда да тыныш болмай тұр. Ресей мен Украина болса болмаса осы аймақта не болып жатыр деген кезде онда съез өткізіп, бұл енді бір бейбітшіліктің белгісі деп қарастыруға болатын шығар. Рахмет. Аралы бейбітшіліктің аралы ретінде. Тұрақтылыққа лояльдылық береді ғой бұл жерде. Сонда тоқтау өтсек. Осы тұста біз шағын үзіліске кезек берсек, содан кейін ораламыз. Еліміздің ең басты саяси бағдарламасын жалғастырайық. Енді мына келіп жатқан дін көшбасшыларының ортаға салатын тақырыбы, қозғайтын мәселелерінің барлығы електен өткен болар. Негізгі диалогтың принциптері қандай? Бүкіл шақыртылған дін көшбасшылары келді ме, Бибігүл ханым? Қанша дін көшбасшылары келді? Осы жолы 7-ші съезге келіп отырған делегациялар бұрынғы съездермен салыстырғанда қомақты. Биыл 100-ден аса делегация 50 мемлекеттен келіп отыр. Соның ішінде атап өтетін жаңағы Рим папасы, ислам діни басшылары, иудаизмнан, енді мындай жоғары деңгейдегі дін көшбасшыларының жиналуы алғаш рет. Қаралатын, талқыланатын тақырып жаңа айтып кеткендей, пандемиядан кейінгі құндылықтар мәселесі және арнайы бірнеше секция болады. Соның ішінде бейбіт өмір мен соғыс мәселесіне, әйелдердің діндегі әйелдердің рөлі және қоғамдағы әйел рөліне қатысты съез жұмысында алғаш рет бұл тақырып көтеріліп отыр. Бұл да аса маңызды деп ойлаймын. 21-ші ғасырда өте қаралуы керек, өйткені мұндай жоғарғы деңгейде ешқашан талқыланбаған, айтылмаған ойлар бар. Сондықтан бұл съез жұмысы барысында бүкіл әлемге жария ететіндей жақсы ойлар айтылады, үндеулер тасталады деп өткен пікірдеміз. Мысалға Рим папасы Франциск өзі жиын өткізеді. Экспода бұдан бөлек Әл-Асғар мешітінің жоғарғы имамы уағыз өткізеді. Осыған енді қанша турист келеді деп бір саны бар ма жоспарланған? Қандай діни рәсімдер жасалады басқа? Бейімбет мырза. Ертең экспода месса өтеді Рим папасы Францисктің. Енді ол жерге 10 мыңнан астам, 10 мыңға жуық адам қатысады деп жоспарланып отыр. Ол жерде енді одан бөлек бүгін дәл қазіргі уақытта Қазақстан концерт залында формал спич деп аталады. Рим папасы Францисктің билік өкілдерімен, қоғаммен кездесу болып жатыр. Енді манадан бері айтып жатырмыз, осы съезге қатысушы мінекей арнайы Рим папасы Франциск келіп отыр. Одан бөлек Әл-Асғар университетінің жоғарғы имамы Ахмад әт-Тайип келіп отыр. Міне бұл қонақтардың барлығы ең негізі мына еліміздің осы кезге дейінгі жүргізіп келе жатқан дін конфессияаралық келісім бағытындағы мемлекеттік саясатының өзіндік бір моделін қалыптастырғанын көріп осыған деген сенімнің арқасында осындай бір үлкен қонақтардың келуі де осы съездің бір жоғары көтеріп отыр. Алдағы жоспарланған барлық іс-шаралар басталып кетті. Съез ертең 14-15 қыркүйек күндері өзі съез жұмысын болады. Енді бұл жерде ұйымдастыру жұмыстарына тоқтала кету керек. Бұл азаматтардың барлығы жіті назарда жүрген азаматтар ғой, келіп жатқан тұлғалар. Олардың жүріп тұруының өзінің қауіпсіздігін қамтамасыз етудің өзі ұйымдастыру өте зор жауапкершілік. Мынадай сұрақ, біз енді жалғыз ислам емес, Қазақстан зайырлы ел болғандықтан бізде 18 діни конфессия құрайтын 120-дан астам ұлт бар. Лейд экранға шығарсаңыздар, Қазақстанда мысалға қараңыздар, 2695
Бирлестик бар ислами, 345 православия, католик, протестант, Иегова куәгерлері, мысалға, юдаизм, бахай, буддизм, иса мәштерінің шіркеуі, муниттер деген мысалға, діни бірлестіктер бар. Діни ғимараттардың саны 3626 бізде. Мешіттің өзі 2716 православия шіркеуі. Енді бұл діни бірлестіктер қоғам өміріне, мемлекет дамуына қалай ықпал етеді? Қалай көмек көрсетіп отыр десек немесе? Қайсысы дұрыс болады сұрақтың? Қасқырбек мырза. Енді мана айтып отырмыз ғой, съездің жалпы әлем елдеріне жалпы қазіргі қандай үндеуі бар деген сияқты. Бұл съездің ерекшелігі де сол болып отыр, мана айтылып отыр ойлар. Сол жерде айта кететін тағы да пандемиядан кейінгі әлем елдерінің көңіл күйі, одан кейінгі геосаяси жағдайларды білесіздер әлемдегі. Осының енді кез келген дін бейбітшілік көндейді. Сол осы дін өкілдерінің басын бір ортаға жинап, еліміз өзінің халықаралық қоғамдастықтағы жауапты өкілі ретінде өзін бір көрсетіп отыр деп айтуға болады бұл жерде. Енді осы әлемдік съезден бөлек, енді өзіміздің елде де осы секілді діни бірлестіктер арасында да көптеген іс-шаралар өтеді. Ол мысалға уәкілетті дін саласындағы уәкілетті мемлекеттік орган тарапынан, одан бөлек жергілікті әкімдіктерде де әртүрлі осы дін өкілдерін бір жаңағы бір кездескен кезде бір досын көргендей бір қарым қатынаста болу мақсатында конфессиялық келісім орнату бағытында әртүрлі іс-шаралар өтіп тұрады. Бұл да бір съез, осы іс-шаралардың бір ең үлкен ауқымды белесі деп айтуға болады. Ол осы съез секілді шағын іс-шаралар біздің елімізде де көп өткізіліп жүр. Енді бұл жаңағы түптеп келгенде мына съезге қатысқан қонақтарды айтып отырмыз, съездің ерекшелігін айтып отырмыз. Бұл қарап отырсаңыздар 2003-тен бері 3 жыл сайын өтіп келе жатыр. Бұл көптеп өтуі жылдан жылға әрбір съез сайын бұл съездің салмағы артып жатыр. Мысалға жаңа айтып өтті, 50 елден 100-ден астам делегация келіп жатыр. Бұл ең ауқымды іс-шара, ең көп елден келіп отыр, көп делегация келіп отыр осы іс-шараға. Бұл жылдан жылға бағыт жаңа айтып отқандай өзінің беделі артып келе жатқанын, сұраныстың бар екенін көрсетеді. Оған біздің еліміздің жаңағы өзінің саясатына деген сенімнің, біздің елдің осы өзінің беделіне деген біздің әлем елдерінің көзқарасы деп есептеуге болады. Мынандай негізгі сұрақ осы, мына қоғамға көп діни бірлестіктер қалай көмектесу керек? Жандәулет мырза, Қасқырбек мырза, қалай әсер етуі тиіс? Олардың функциясы не болуы керек? Жалпы дін ол дегеніміз біріктіруші функция атқарады. Көптеген қоғамда болып жатқан халықтарды, ұлттарды біріктіруге негізі мынандай зерттеу бар, қазір жасалынып жатыр. Бірегейлік деген тақырып бар ғой мысалы, иә. Қоғамда қарап отырсақ, біздегі мұсылман ұлттар, иә, қазақ емес, мұсылман ұлттар. Бірақ оларды біріктіретін белгілі бір дін, ислам діні, мешітке барады, бірге не істейді. Осы жақтан қарайтын болсақ, онда үлкен құндылықтарды осы біздің діни бірлестіктер атқарып отыр десек болады. Бірақ бізге ол үшін діни мамандардың өте сауатты болғаны дұрыс. Мысалы, қаншама мешіт бар ғой, сол кезде үлкен проблемаларды шешуде де мысалы жұма намазына өте көп кісі жиналады. Ол дегеніңіз былай қарап тұрсаңыз, бір жағынан үлкен күш халық сенің алдыңа келіп тұр. Халыққа қаншама құндылықтарды беруге біздің имамдардың қолында тұр, былай айтсақ, біраз халыққа, иә. Одан кейін мысалы өткен жолы не болды ғой, мынау қиындық жағдайлар болды, иә, өрт шығып жатыр қостанай жақта. Ол жақта да қайырымдылық мәселесі өте, осы мешіт шіркеулер арқылы қайырымдылық мәселесін де шешуге болады. Мынау екінші дүниежүзілік соғыс кезінде мынау коммунистік режим екінші дүниежүзілік соғыс кезінде дінге рұқсат береді, мешіт пен шіркеуді қайтадан ашады. Неге десе, сол кездегі қиналып жатқан әскерге тамақ жинау керек, солған киім кешек жинау керек, және де рух беру керек, дұға тілеу керек, жаңағы қиындық жағдайда үлкен бір көмек көрсеткен. Иә, ұйыстырады. Сол үшін мына пандемия кезінде болсын, қазіргі кезде дүниеде өзі көптеген мәселелер көтеріліп кетті ғой, өрт бар, ауру бар шығып жатқан, Украина, Ресей соғысы бар. Сол кезде де бұл діни бірлестіктерді дұрыс бағыт-бағдар беретін болса мемлекет тарапынан, бұл кәдімгідей үлкен жұмыс атқаратын, қоғамға пайдасын тигізетін жұмыстар атқаруға болады негізі осы мәселе бойынша. Қосып айтып кететін болсақ, әрине енді дін
ол кез келген дин қоғамда бір тыныштық болған, қоғамға пайдасын бергенін қалайды ғой. Ал егер қандай да бір біз мен дінмін деп қоғамға өзінің зардабын кесапатын әкелетін болса, ол дін болып есептелмейді ғылымда, теология ғылымында. Сондықтан мысалы айтатын болсақ, жаңағы әлемде әртүрлі толқулар бар, іс-қимылдар бар, соғыстар болып жатады. Мәселен, мына біздің Сирия мемлекетіндегі әрекетті қарайтын болсақ, 3-4 жыл бұрын саябырлады ғой жамалы. Сол кезде әлеммен сол жаңағы түкпір-түкпірден әлем елдерінде сол идеологияға сенушілердің сол жерге шоғырлануы мәселе тудырды бүкіл адамзат алдында. Осы кейін енді біз мысалға теологиялық оңалту жұмыстарымен айналысамыз біз қызметіміз. Сол жаңағы мысалға қарасаңыз, алдыңызда бір тұлға бар, субъект. Ол дінге сенуші, бірақ радикалданған фанаттық тұрғыда. Ана догмалық тұрғыда дінге құлай шектен тыс махаббат арнау арқылы және саяси ықпалдарға түсіп бізді айтып жертіп дейді құрбан болудың салдарынан сол жерге кетіп қарып алғандар да болды. Енді сондай кетпекші болған біздің азаматтарымыз болды. Мемлекетіміз білесіздер, барлығы Жусан деген үлкен гуманитарлық операция жүргізіп сол жерден оралтты біздің отандастарымызды. Ал енді сондай кеткісі келіп ұсталғандар бар, барып келгендер бар, соларды қоғамға бейімдеу оңалту бойынша біз теологиялық қызмет жүргіземіз сол адамдармен. Сөйтіп мекемесінде болсын. Сол кезде біз нені бұл жерде бір маңызды жаңағы өзектілікті айтайын дегенім, дін лидерлерінің ықпалы қандай бұндай мәселеге деген кезде. Мәселен, сәл тақырыптан былай шығайын, Ирак пен Американың арасында қақтығыс болған кезде 2000 жылдың басында бұрынғы Рим папасы не істеді? Өзінің жаңа кардиналдарын сол жерлерге жолдады. Яғни бұны айыптады былай айтқанда, негізсіз екендігін. Сол секілді мына жаңағы Сириядағы қақтығыс, енді ИГИЛ дедік, ол бізде соттың шешімін тыйым салынған ұйым еді. Соған ағылушы біздің отандастарымызға да біз жаңадан естейміз, Ислам лигасы болсын, Ислам әлеміндегі ғалымдар, жаңа Аль-Асқар университеті бар ғой әлемдегі, сол ғалымдары, одан кейін біздің еліміздегі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы барлығы осы идеологияны айыптады. Былай айтқанда фатва берілді. Фатва деген діни сенушілер арасында үлкен мәнге ие құжат бұл. Былай айтқанда құқықтық болмаса да дінге сенушілер үшін бұл пәтуаға мойынсыну қажет. Осындай дәлел дәйектерді біз не істейміз? Пәтуаны лидерлердің қабылдаған пәтуаларын, лигалардың жаңағы құрылтай шешімдерін әкеліп мына жақтағы субъектілерге, жаңа догмалық неге ұшыраған адамдарға соны түсіндіріп екі ортада біз істейміз, жеткіземіз. Енді көріңіз, мына жақтан шыққан месседж әлемге жариялап жіберді олар. Соны біз былай айтқанда мамандар алып, ана екінші, үшінші арадағы субъектіге былай айтқанда беріп, оны былай айтқанда қоғамға бейімделуіне бір септік тигізіп жатқан жағдай бар. Сондықтан да бұл жерде әрине кез келген мәселені шешуге болады теориялық тұрғыда қарайтын болсақ. Бірақ практикалық тұрғыда кейбір мәселелер туындайды дей тұрғанмен де әрине бір оң көрсеткіш болмайды емес болады. Терең түсініктемеңізге рахмет айтамыз. Біз шағын үзіліске кезек берсек, одан кейін ораламыз. Тікелей эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Бірден Рим папасының Қазақстан туралы айтқан ойын оқып берсем, сіздерде береке басы бірлікте деген мәтел бар. Бұл барлық жерде, әсіресе осы жерде маңызды ұғым екені сөзсіз. Сондай Қазақстанды көп ұлтты, мультимәдениетті, көп конфессиялы бірге мекенге айналдырды және бұл мемлекеттің кездесулер ел деген ерекше атына сай келеді дейді. Расымен де біз діни қақтығыс деген кезде бірінші Үндістан, Пәкістан, таяу шығыс мемлекеттер, одан бөлек мына Мьянмадағы жағдайды барлықтарыңыз білесіздер. Франция көп жылдар жаңағы көп ұлттар мен көп діндердің бір тұрақты мекені ретінде саналып келді, бірақ соңғы осы 21-ші ғасырда айтып отырмын. Бірақ соңғы 2-3 жылдан бері ол жақта да діни қарама-қайшылықтар, діни қақтығыстар болып жатыр өздеріңіз білесіздер. Бізде енді шүкір деп айтайық, осы 30 жылдан бері ешқандай діни қақтығыс болған жоқ. Діндер арасында қақтығыс. Осы ұзақ мерзімді, енді 30 жыл деген енді әрине тарихи көзқараспен қарасақ, тарих дөңгелегінің уақытымен қарасақ ұзақ мерзім болмауы мүмкін, бірақ бұл 30 жыл дардай уақыт. Ұзақ мерзімді діни толеранттылықтың сыры неде? Діни толеранттылықтың сыры әрбір сенім өкілін пікірінің құрметтей білу деп айтуға болады. Біздің мемлекеттің позициясы сондай. 91 жылы жаңа тәуелсіздік алып жарияланғаннан кейін діни сенім бостандығы туралы бізде заң қабылданды.
Сол заңның негізі әлі күнге дейін қолданыста. Бұл айтқанда мемлекет енді зайырлы сипатта болғаннан кейін ата заңда жазылған ғой. Әркімнің жаңа діни сенім бостандығына кепілдік берілген, оған қол сұғылмайды негізсіз. Сондықтан да бұл жердегі негізгі жаңа діни, дінаралық, конфессияаралық қақтығыстардың да орын алмауының бір себебі ол заңнамалық тұрғыда реттелуі біздің елімізде. Ал егер заңнамалық тұрғыда бір дінге басымдық беріп, сол құжатты ресми заңмен қабылдайтын болса, әрине ол кезде өзге дін өкілдерінің қызығушылығы мен жаңағыдай риза еместігі байқалып, кейін оның салдары әлеуметтік толқуларға ұласар еді. Бірақ ол бақытқа орай қазір біздің елімізде әрбір әлі күнге дейін солай ғой, міне бүгінгі дөңгелек үстелдің өткізілуі осыған нақты бір дәлел деп айта аламыз. Қазақстан негізінен біздің мемлекетте 70% 69%-да 7% халық ислам дінін ұстанады. Діни диалог, Қасқырбек мырза, діни диалог ислам түсінігіне қайшы емес пе? Діни диалог ислам дінінде негізі қайшы ұғым деп айта алмаймыз. Өйткені діндер арасында диалог, ол егер сауатты түрде жүргізілетін болса, ешкім өзінің түсінігін тықпаламай, ортақ мәселелерге жүгінетін болса, онда әрине ол керемет нәрсе. Бірақ жаңа таяқтың екінші ұшы бар дегендей, мынау философияда не бар ғой, критиковать етпей, жаңағы сынға алмай, шындыққа жете алмаймыз дейді. Мысалы, қазір байқап отырғанымыздай осы жерде бәріміздің съез дегенде әңгімеміз Рим папасынан басталды. Бәріміздің аузымызда Рим папасы. Бұл жерде мынадай сұрақ туындауы мүмкін. Біз Рим папасын рекламировать жатқан жоқпыз ба? Иә, себебі ең алғашқы диалогты ұсынған осы католик шіркеуіндегі Рим папасы болатын. Түсіндіңіздер ме? Және де бұл кісінің келуі бұл съезде бірінші кезекте Рим папасы айтылып жатырды көп мөлшерде. Екіншіден ертең өтетін месса деген бар ғой жаңағы жиын. Бұл қаншалықты заңға, секуляр, зайырлы мемлекетке жаңағы діни іс-шара ғой былай айтқан кезде. Ол жерге экспоның қасына адам жинап алып, 10 000 ішінде қазақтар да барады. Жаңа біз сөйлесіп жатқан кезде айтып жатырмыз, муфтияттың пәтуасы бар екен. Ол жерге мұсылмандардың бармауы туралы. Иә, негізі біздің заң дегенде заңгер мырза жақсы білетін шығар. Негізі діни іс-шаралар шіркеудің ішінде өту керек. Мысалы, Али Асқардан келген нәрсе, келген имамымыз бізде мешіттің ішінде өткізеді, иә, уағызды. Ал сыртқа 10 000 адамды жинап жаңағы діни іс-шара өткізу, Папа Римскийге жаңағы сөз беру Рим папасына, ол өзінің дінін туралы айтуына бұл қаншалықты зайырлы қоғамға лайықты деген сұрақ туындайды бұл жерде. Осы жерде зайырлы қоғам туралы жақсы қозғадыңыз, қазір ораламыз ол тақырыпқа. Жалғастыра ғойыңыз. Иә, осы жерде енді жаңа басынан айтылды ғой, бұл енді діни рәсім емес, негізі саяси бір не болып тұр ғой, күн тәртібіндегі. Иә, өйткені талқылайтын мәселелер көп. Енді жаңа алдында бір сұрақ қойдыңыз ғой, діннің қоғамға беретін несі, қандай қызметтердің бірі, соның бірі жұбаныш қызметі ғой. Біз енді қазір осындай қиын заманда әлем жаңағы діни өкілдері бас қосып енді саяси қайраткерлерге үлгі болып жатыр ғой. Иә, неге олар осылай съез шақырып, иә, бір дөңгелек үстелде мәселетін шешілетін мәселелер бар ғой, мысалы саясатта. Иә, соған қарағанда әртүрлі саяси діни құндылықтағы дін өкілдерінің бір неге жиналуының өзі енді бұл шын мәнінде жалпы Қазақстан үшін емес, жалпы диалог үшін де маңызды деп ойлаймын. Ойымды айтып кетейін іс-шараға байланысты. Енді шынымен де еліміз зайырлы мемлекет, ол біздің ата заңымызда көрсетілген. Енді бұл жерде біздің мемлекетіміздің жаңа мына ойым сөзімде де айтып кеттім, біздің еліміздің осы конфессияаралық келісімді ұстап отырған өзіндік моделі, бұл көп елдерге үлгі деп айтуға болады. Осы жерде енді зайырлы мемлекет бола отыра біздің еліміз кез келген діни бірлестікпен әріптестік өзінің бір серіктесі ретінде жұмыс жасайды. Өйткені біз қоғам діни бірлестіктерден бөлек емес қой, біздің мемлекетіміздің азаматтары барлығы олармен серіктес ретінде жұмыс жасайды. Осы жұмыстың өзінде де мына біздің съез сияқты мана айтып өткендей әртүрлі жиындар, барлық біздің діни бірлестіктер бір ортаға жиналады. Енді біздің заңымызда ғибадат үйлерінен бөлек жерлерде діни шаралар өткізу қарастырылған. Ол әкімдікті хабарлай отырып, ол өтетін шара қатысушылар туралы мәлімет бере отырып өткізу қарастырылған, ол өткізуге рұқсат бар. Бұл енді съездің өзінің ауқымды шара. Бұл біздің жаңағы осы ұйымдастыру басында мен айтып өттіңіздер ғой, қаншама алдын ала қаншама жұмыстар атқарылды, келген қонақты біз қонақжай мемлекетпіз,
Оны біздің жаңағы келген қонақтарымызды жақсы қарсы алып, жақсы шығарып салды біздің елімізге сын жаңағы. Сол себепті енді алдағы уақытта да осындай қонақтарымызды тиісті деңгейде қарсы алып, шығарып салсақ елімізге бір үлкен абырой деп айтуға болады. Ал жаңағы заң тұрғысынан ешқандай кедергі жоқ. Мысалға жаңағы Рим папасының жарнамасы ма деп айтып отырмыз. Біз Рим папасының Рим пантификтің әлемдік аренада, саяси аренада абырой беделін білеміз. Бибігүл ханым, тоқтаңызшы, соған тоқталып өтсеңіз. Жарнама деп айтып жатырмыз, бірақ бүкіл әлем Рим папасының Қазақстанға келуін қадағалап отыр. Еуропа ақ деген алғыс, қара деген қарсы. Рим папасының әлемдік саясаттағы рөлі өте жоғары. Жасыратыны жоқ, Рим папасы Қазақстанға келеді деген кезден бастап, Ресей мен Украина арасындағы шиеленісті жағдайға бір тоқтау салатын қадам болады деп ойлады. Өйткені Ресей және Мәскеу патриархымен осы бір столдың басында кездесуі мүмкін дегенде болжамдар жақсы көп айтылды. Әрине, дегенмен мәселе жетуі керек. Иә, келу керек еді, бірақ келмей қалды мысалы ол кісі де. Белгілі бір себептермен. Дегенмен де мысалы жаңа Рим папасының оңтүстік Судандағы 20 жылдық шиеленіскен қақтығыстың тоқтаған кезде оңтүстік Судан президенті мен оның вице-президенттерінің аяғын бүкіл әлем бұқаралық ақпарат құралдарының көзінше тізерлеп тұрып сүйгені осы қақтығысты тоқтауға шешім қабылдаған үшін бұл кезінде бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында жария етілді. Яғни бұл қадам арқылы діннің кез келген шиеленіскен қақтығыс жағдайында тоқтатуға ешқандай тыйымсыз өзін бір ұмтылатындығын шешуге зор мүмкіндігі бар екендігін көрсетеді. Сол тұрған. Біз жақсы бір тақырыптың басын аштық жаңа. Қасқырбек мырза, сіз бастадыңыз. Біз зайырлы мемлекет құралдық. Рас. Зайырлы, бірақ зайырлы қоғам қалыптастыра алдық па? Зайырлы қоғам. Мемлекет пен қоғамның айырмашылық бар, өздеріңіз білесіздер. Қалай білесіздер? Әркімнің, мысалға, бір ғана исламның ішінде әртүрлі ағымдар бар мысалға. Сол ағымдарға деген көзқарасты құрметпен қарау, немесе басқа бір дінге деген құрметпен қарау деген мәселе ғой. Сұрақ түсінікті ма? Жалпы зайырлы қоғам. Сіз жаңа мысалға айтып отырсыз, пантификтің миссиясына қазақтар да барады деген сияқты. Бұл енді зайырлы қоғамдыққа жатпайды мысалы. Иә, мысалы мен бұны айтып отырған түрік тілді Махмут Айдын деген ғалымның кітабын оқыған, діндер арасы диалог деген. Сол кезде папаның келуі ол миссионерлік деп көрсеткенді, енді ол критикаға айтқан түрі ғой, миссионерлік деп көрсеткен, сосын менің бір өзім зерттеуім бар. Христиан дінін қабылдаған қазақтар туралы. Сол жерде бір 2001-де, 2003-те ме, 2001-де келді ғой. Осы Рим папасы 2003-те келді. 2003-те. Иә, 42 айында. Сол келгеннен кейін папасы. Иә, көп болмаса да 2-3 қазақ, иә, көп деп айтамыз, бірақ христиан дініне өткен қазақтар болған. Себебі Рим папасының лидерлігіне, ол кісінің жаңағы құндылықтарына. Рим папасы мен христиан дінінің қандай қатысы бар? Католик діні ғой. Католик христиан діні ғой енді. Католик діні христиан дінінің бір бағыты, иә. Сол үшін сол дінді қабылдаған қазақтар бар. Енді осы жолы келгенде де жаңағындай іс-шаралар, діни іс-шаралар өткізуі, діни іс-шара өткізу деген ол миссионерліктің бір түрі деп айтсақ болады, иә. Енді Қасқырбек мырза, сіз өз сұрағыңызға тағы бір сұрақ қойып отырсыз. Сіз айтып отқан мәселеңіз зайырлы қоғам принциптеріне қарсы емес пе? Енді жаңа біздің заңымыз бойынша, біздің заң. Қысқаша жауап берсеңіздер, бізде азақ уақыт қой. Жаңағы ашық алаңдарда, мемлекеттік емес органдарда болады деп тұр бұл кісілер, паркке байланысты. Бірақ жаппай егер мемлекет тарапынан жарнамалар жасалса, бізде қазір жарнамалар жасалып жатқан сияқты менің ойымша. Онда бізде мемлекет пен дін бөлінген. Ешқандай қаражат ештеңе бөлінбеу керек зайырлық қоғам бойынша. Рекламада жасалатын болса, онда зайырлық мәселесі қайтып отыр. Жарнама емес. Бұл діни бірлестікке, бітімгершілікке шақыру мақсатында ұйымдастырылған съез екенін айта кетейік. Оның үстіне сіздер ойлап көріңіздерші, мынандай батыс мемлекеттерінде үлкен басымдыққа саяси шешімдерге әсер алатын тұлғаның, одан бөлек мысалға мұсылман елдеріне жаңағы Әлиасқар мешітінің жоғарғы имамын айтты ғой, сондай ірі тұлғалардың Қазақстанға келуінің өзі тұрақтылықпен саяси басымдыққа кепілдік бермесе де үлкен зор бір салмақ беретіні анық. Солай емес пе? Қазақстан имиджінде көтереді. Имиджінде көтереді. Біз енді мына бір мәселеге тоқталып өтейік. Біз жат діни ағым деген
өздеріңіз білесіздер, көп айтылатын мәселе осы жат діни ағым дегеніміз не, Жандарбек мырза? Ал жақсы түрлі-түрлі діндер бар дейік. Ал жат діни ағым дегеніміз сонда жаңа зайырлы қоғамнан шығатын сұрақ қой. Жат діни ағым дегеніміз не, Жандарбек? Діни ағым деген енді үлкен көп уақыттар кетеді, қысқартып айтатын болсақ, құқықтық тұрғыда қарайтын болсақ, жат діни ағым деп айту қате. Өйткені ол бір реттеушілікті қажет етеді. Ал енді бізде қазір мынау дәстүрлі деп айтамыз немесе жат деп айтамыз, бұл жерде деструктив деп сөзді қолданған дұрыс па? Ең бірінші. Өйткені жат қазақ халқы үшін, қазақ қоғамы үшін жат дін, жаңа сіз көрсеткен діни бірлестіктердің сенімдерінің барлығы қазақ қоғамы үшін жат қой. Бахай болды ма қазақ? Бұрын осында ұстанды ма басым көпшілік халық? Немесе басқа да басқа діндерді ұстанған жоқ. Біздің байырғы қазақ халқы тек ислам дінінде болды. Енді аракідік неше түрлі жаңа сенімдерде болды аракідік, бірақ басым көпшілік сол ислам көзқарасында болды. Сондықтан да бұл жерде енді жат діни ағым дегеніміз ол жерде деструктив деп қолданған. Ұлттық көзқараспен қарайтын болсақ, онда зайырлық жолда қалайын деп тұр ғой. Жоқ, зайырлық деген нәрсе не? Зайырлықты кім жасайды? Зайырлықтың принциптерін кім жасайды? Мемлекет жасайды. Мемлекет қояды, зайырлықтың принциптері мынау өзінің жаңағы принциптерін қояды, және мемлекеттік жаңа басқарушылық осыны реттейді. Ал енді мына жақтағы 18 миллион халықтың діни көзқарастары әртүрлі болуына... Ал онда қоғамға принциптерді кім қояды? Бар ма ондай принциптер? Қоғамға принципті қай жағынан мемлекет... Кім бағыттайды, иә? Мемлекет реттейді тек қана. Реттеуге. Реттеуге. Ал енді қоғамдағы дінаралық діндердің ішіндегі жаңағы әртүрлі көзқарасты оны лидер мемлекет реттеу керек пе? Айтыңызшы, жоқ, жақсы, жақсы. Басында бізде бір мынандай бір түсінік болды да, енді мынау зайырлы мемлекет деген жалпы дінге араласпау керек деген мемлекет. Иә, қалай араласпаймыз? Өйткені ол қоғамда болып жатқан процестерді, иә? Сонда зайырлы мемлекеттің біздегі енді жаңағы деструктивті деп айтып отқандар, ол біздегі мысалға білім мен басқа да құндылықтарды төменсітіп, тек қана догматикалық мына нені ғана ұстан, иә, біздің зайырлық принциптеріне қарсы, сондықтан жат деп біз енді мемлекет үшін емес, мемлекет үшін айтамыз ғой, деструктивті деп. Оның зияны көбірек болып тұр ғой. Иә, мысалға жаңағы Талибан басқа ұйымдар, иә, мысалға мәдениетті, басқа да құндылықтарды төмендетіп, тек қана мынаны ғана ұстан деп, иә, біздің зайырлық принциптерімізге қарсы адам құқықтарын шектейтін мәселелер осы жат діни ұғым дегенге келеді ғой. Солай ғой, иә. Мемлекет қайшы? Жоқ, заңды әркім өзі бекітеді, мемлекет өзі қалауша бекітеді ғой. Бірақ адам құқықтарын шектейтін деген мәселеге тоқталсақ, адам құқықтарын шектейтін. Мысалға 21-ші ғасыр, сіз қалай әйелдерге оқу оқыма деп, немесе мысалға қалай әйелдердің құқығын шектей аласыз? Бәріміз теңбіз ғой, бәріміз бір адамбыз. Сондықтан бұл жерде адам құқықтарын шектейтін ұйымдар, бұл жат ұйым немесе бірлестіктер. Адам құқықтарын дегенде де мәселе болып туындап кетеді тағы да. Бұл жерде қарайықшы. Бұл өте күрделі тақырып. Енді діни мына халықаралық қауымдастықтар, азаматтық қауымдастықтар негізінен діни бірлестіктерге қарап рейтинг жасайды екен. Діни сенім бостандығына қарап. Осы діни сенім бостандығы дегенге бір тоқталып өтсек, бір түсінікті болу үшін қысқаша қайсыңыз айтып бересіздер? Діни сенім бостандығы әр азамат дінге сенуге, иә, сенуге немесе сенбеуге құқығы бар. Екеуінің де мемлекет алдында құқықтары бірдей. Атеисттің де, мұсылманның да, христиандың да. Қазақстанда заңында солай көрсетілген. Ешкімнің қандай дінді күшпен енгізуге ешқандай құқығы жоқ. Айтқан кезде бұл жерде мысалға мынаған тоқталып өтейік. Діни бостандық индексінде біз Ресейден алда тұрмыз, бірақ мынау Армения, Беларусь, Қырғызстан секілді мемлекеттер біздің алдымызға түсіп кеткен екен. Бейімбет мырза, айтып кетсем болады ма? Жаңағы діни бостандық индексінің қалай жасалғанын бірақ білмедім. Жалпы бізде діни сауаттылық елімізде өте төмен. Жасыратыны жоқ, бізде журналистер, жалпы халқымыз, журналистердің өзі осы дін тақырыбына терең, сауатты түрде беретіндей, ақпаратты жариялайтындай мүмкіндігі шектеулі. Өйткені біз арнайы салалық журналистика, діни бағыттағы журналистика дамымаған. Жаңағы әртүрлі діни ұйымдардың болуы, ол туралы ақпараттың қайсысы бұрыс, қайсысы дұрыс, жасөспірімдер, жастардың сеніп сол жолға түсуінің өзінде, мысалы біздің қоғам, журналистер, жалпы мемлекетте бұл бағытта жұмыс істеу керектігін тағы бір көрсетіп отыр.
Бибігүл ханым, осыған дейін ұйымдастырылған 6 съездің нәтижесі болды ма? Енді әрине жаңағы нақты қадамдар жоспарланады, шешімдер қабылданады. Оларды жүзеге асыру механизмі қандай? Қысқаша тоқталып өтсеңіз бізге бірге уақыт алып. Бұл съездің негізгі мақсаты, ең үлкен мақсаты дін көшбасшыларын бір столға жинау, бір-бірін тыңдатуға, үн қатуға, бір-бірін тыңдауға мүмкіндік беру, ойларын еркін айтуға. Екі дін көшбасшының, әлемдік діндердің көшбасшыларының қатар отыруының өзі үлкен жетістік деп айтуға болады. Дәл қазіргі уақытта, мысалы, Армения мен Әзербайжандағы жағдай болсын, Украина мен Ресейдегі болсын, кез келген жағдайда, мысалы, соның өзі үлкен нәтиже деп айтуға болады. 6-шы деген 7-ші рет дін көшбасшыларын жиналғанның өзі ол жетістік деп айтуға болады, яғни жалғасы болып жатыр, оның сұраныс бар деген сөз. Рахмет. Швейцариялық ғалым, теолог Ханс Кюнктің бір жақсы пікірі бар. Діндер арасында татулық болмаса, ұлттар арасында татулық болмайды. Діни, дінаралық диалог болмаса, діндер арасында татулық болмайды деген. Татулықты ту еткен Қазақстанның ісіне, дәл осы ісіне берекесін берсін дегіміз келеді. Ашық алаңның сұрақтарын қойған Ерғанат Көп жасар, Көп жасайық. Сау болыңыздар.